Ауғанстан тақырымын әрі қарай әріптесім Ирина Советжанқызы жалғастырады. Ирина. Рахмет, Аида. Қайырлы кеш, бүгін сөздің шыны керектен көретіндеріңіз. Кабул әуежайынан ұшқан ұшақ қазақ жеріне қалай жетті? В аэропорту Кабула очень сложно. Инфраструктура не работает. Ал туыстарымыз талибандардың тамағын жасап жүр деген қазақстандық ауғандар ар жақта қалған ағайындарын алаңдаулы. Жолда ұстап алып кетеді. Қызын үйіне жасырып, ер адамы көшеге тығылып шығып жүргендер талибан әскері болып қалудан қорқады. Оларға ешқашан сенуге болмайды. Ол чөнки бұрын да солай істеген еді. Қазақ екенін дәлелдесін. Сыртқы істер министрлігінің күні кеше берген сұхбатында айтылған осы талап ауғандық бірқатар азаматтардың бетін қайтарып тастағандай. Біздің редакцияға бірнеше күннен бері өздерін ауған жеріндегі қазақтарымыз деп таныстырып, көмектесіңіздерші деп өтініп жүрген азаматтар бүгін түрлі себеппен берген сұхбаттары мен бейне жазбаларын жария етуден бас тартты. Олар бұл әрекетін талибандар атып кетеді, басымызды қауіп кеткіміз келмейді деп түсіндірді. Айта кету керек, кеше кешкісін сыртқы істер министрлігі Кабулдағы Қазақстан елшілігіне өздерін қазақпыз деп таныстырып, бірақ қазақша сөйлей алмайтын азаматтардың хабарласуы жиілеп кеткен мәлімдеген болатын. Ал Қазақстанға бірнеше жыл бұрын көшіп келген ауған қазақтары туыстары тиіспесін деп талибандардың тамағын жасап отырғанын айтып сұхбат берді. Біздің көзімізше Ауғанстанның Құндыз қаласы маңындағы Асқалан ауылындағы ағайындарының жағдайын сұрасты. Ар жақтағылар қыздарын үйіне жасырып, ер адамы себепсіз көшеге шықпайтынын, шықса содырлардың қатарын толықтыруға алып кететінін айтты. Қырыш, атың кім сен баланы? Азиз. Азиз, қоңыратсың ба? Бұл Ауғанстанның Құндыз қаласындағы Зері Даура мешінің маңы. Жергілікті халық қазақ көше сатап кеткен аудан. Мұнда қазақтар дүкенді ұстайды. Бұл кадрларды 2,5 ай бұрын ауған жеріне барған қазақстандық азамат Хасан Арапбай түсірген. Сол кезде өзге ұлт арасында тілін ұмытуға шақ қалған қазақтар Қазақстанға оралғысы келетінін айтқан. Мына балдарымызды, мына келешек балдарымызды осыларды енді сол отанға апарып, Қазақстанға апарып, бәрі қазақ десең кеткісі келеді, барғысы келеді. Ал мына кадрлар осыдан 2 күн бұрын түсірілді. Дәл сол Құндыздағы қазақ көшесі. Әлгіндегі әдемі дүкендер от қоранып жатыр. Талибандар келіп шағып, өртеп, сол маңайдағы мешітті де отқа орап кеткен көрінеді. Кешелі бері жергілікті қазақтар сұхбат жазып видео жібермек болған. Қазақстандағы таныстары қорқып қалғандарын айтты. Бұл кісі де Құндыз қаласының маңындағы Асқалан ауылынан осыдан 5 жыл бұрын Қазақстанға көшіп келген. Бірнеше күннен бері ар жақтағы ағайындарының жайына алаңдап отыр. 9 баланың. Енді үшеуіміз келдік. Башқа Ауғанстанда қап кетті. Алтауы қалды. Я, алтауы қап кетті. Отбасымен қалды. Я, отбасымен қалды. Отбасыларымен бәрі енді мұны жылашып, ғай-ғайлашып жатты, біз не істейік. Күнде байланысқа шығу мүмкін емес. Ол жақта 10 отбасында бір ұялы телефон. Байланыста үзіліп қала берек деп, біздің көзімізше Ауғандағы бауырына тағы да қоңырау шалды. Аялдарға аялдары дәшке шығара алмаймыз, шығар бара алмайды, көшеге шыға алмайды, жағдай жақсы емес. Имам қазақ ар жақтағы бауырының сөзін бізге аударма жасап тұрды. Талибандар соғыс қалып кетеміз дейді, көшеге де шыға алмаймыз, өздері келсе тамақтарын жасап береміз деді бауыры. Туысқандарымыздан жағдай қазір қиындау болып тұр, енді амал жоқ. Соларға тамағын істеп береді келген кезде. Кішкене жақсылық істеп тұрады, енді тиіспесін бізге не қылмасын деп, солай істеп тұрады, енді қорқынышты өздері де. Ибадулланың балалық шағы сол жақты өткен, соғыстың даусына етін үйреніп алады, жарылыстың даусы естілгенде үйге жүгіріп кіріп, басылғанды далаға шығып ойнай беретін біздеген ол, талибан үкіметінің уәдесіне сенбейтінін айтады. Оларға ешқашан сенуге болмайды. Ол чөнки бұрын да солай істеген, тағы сондай істейді. Оңа қазір сенуге болмайды. Қасым Жомарт Тоқаев Ауғанстанда тұрып жатқан қазақтардың өтінішін тыңдап, олардың Қазақстанға келемін деген елге әкелуге көмектесуді тапсырды. Егер сыртқы істер министрлігі ақпаратына сенсек, талибан билігі келген ауған жерінде 200-дей ғана этникалық қазақ тұрады. Оны елге әкелу аса қиындық тудырмас еді. Бірақ бірнеше күннен бері талибандар билігінен қорқып, елге қайтқысы келетін, өздерін қазақпыз деген азаматтардың қатары көп. Олар ауған жерінен Қазақстанға көшіп келген туыстар арқылы тілшілермен байланысқа шығуда. Елге ауған жерінен оралған қандастар болса, Ауғанстан паспортындағы ұлт көрсетілген жерге ауған
туған деген сөз жазылады. Ұлтымыз қазақ болса да әлігінге азаматтық ала алмай жүргеніміз сондықтан дейді. Ал қоған белсенсі Ауыт Мұқибек болса, үкімет ұлтқа қарап тіксінбей, қазақпыз деген қандастың бәрін елге алғызып, осында келген соңға нәтексеру жұмыстарын жүргізу керек деген пікірде. Кеше кешкісін Алматыға C-295 әскери көлік ұшағы келіп қонды. Ол ұшақта Ауғанстаннан эвакуацияланған 42 жолаушы болған. 25-і біздің ел азаматтары, оның 10-ы бала. Елшілік қызметкерлері де осы ұшақпен келді. Ситуация в аэропорту Кабула очень сложная. Инфраструктура не работает. Взлет-посадку осуществляют только самолеты США и НАТО. Тем не менее, казахстанские военные летчики успешно приземлили самолет, забрали граждан и покинули страну. Осы бортпен Қырғыз Республикасының 14 азаматы да ауған жерінен эвакуацияланған. Ал Талибан билік құрған елден этникалық қазақтарды алғызу мәселесіне қатысты сыртқы істер министрінің ресми өкілі Айбек Смадияров олар өздерінің қазақ екендерін дәлелдеуі керек деді. Кейбіреулері қазақ тілінде де сөйлей алмайды. Өздерінің тарихын айту керек, байланыстарын айту керек, қазақша сөйлеп арнайы комиссия бар елшілікте. Сол комиссияның шешімімен ғана ол өзін дәлелдей алады. Бірнеше күннен бері ауған қазақтарын қауіпсіз жерге көшіру қажеттілігін айтып, мәселе көтеріп жүрген қоған белсендісі Ауыт Мұқибек болса, үкімет ондағы қазақтардың санын осындағы туыстар арқылы анықтай алады. Оларды шұғыл елге алғызу керек деді. Кешеден бері 5-6 адам хабарласты. Оның әрбірі айтып жатыр. Ең азы 30-40-тан туысымыз бар дейді. Біреуісі айтып жатыр, бір ауылда 50 қазақ бар. Қоңыраттар деп айтып жатыр керек болса. Бір келіптер үйіме жүктеп, сен Ауғанстаннан пәленбай 100 мың жаңағы босқындарды қабылдайсың десе, Қазақстан міндетті түрде қабылдайды. Сондықтан біз олардан қорықпауымыз керек, қандастарымыздан әсіресе. Олар тек қана қорыққан жоқ, ұшақтың қанатына отыру қауіпті екенін де түсінбеді. Өйткені қараңғымыз. Бізге сұхбат берген Ауғанстан азаматы бір күн бұрынғы Кабул әуежайындағы ұшақтан құлаған азаматтарға қатысты осындай пікір білдірді. 44 жастағы ауған қазағы әлі күнге әріп танымайды. Оның 24 жастағы інісі тек өз атын ғана жазалады. Бірнеше күннен бері әлем елдері билік басына талибандар келген Ауғанстан жаққа қарайлап, кешелі бері қазақстандықтарда ондағы қандастардың жайына алаңдай бастады. Тек осындайда үн қатуы тиіс дүниежүзі қазақтары қауымдастығы үнсіз отыр. Ресми сайтындағы соңғы ақпарат қасиетті қазақ елін халықаралық өнер фестиваліне шақырамыз деп аталады. Қауымдастық төрағасымен тілдескіміз келген әрекетімізден де түк шықпады. Шалған телефон қоңырауымыз жауапсыз. Айтпақшы, Қазақстан ауғандық босқындарды қабылдауы мүмкін жағдайда босқындар лагері елдің қай аумағында орналасады. Жалпы елдегі босқындардың жүріс-тұрысы үнемі бақылауда ма? Кім бақылайды? Деген ішкі істер министрлігіне жолдаған сауалымызда жауапсыз қалды. Өйткені министрлік Ауғанстанмен байланысты мәселенің бәріне тек сыртқы істер министрлігі ғана жауап береді деді. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информбюро, ақиқатын айтайық.